Хей, баршаңызға сәлем, достар! Сендермен бірге мен, Сұлтан, және қазақ, және менің қасымда Ислам кезі. Ислам. Ол 98, 98. Не сындырамын? Мен алып кеттім жер. Әдемі, мен де құлап. Ей, ана жер құлады ғой, тосып алып бір жер кетті. О, біз ақша сақтаймыз. Тоқта, тоқта, тоқта. Қаш. Қашы, басың тарт қазан. Келісей маған да. Ой, заебал. Ей, заттарым кетті болды мен. Сохранить инвентарь тапсадым. Ой, видишь? Бол, өліп қалдым заттарым. Қатысы жоқ, өлтіре берме. Ән, сен кесіріңнен жер құлады. Кеттім, тосып алдым. Тосып алдым екі жерді. Кеттім. Бля, не болды мынау? Әне. Ой, әне. Короче, бөліп саламыз. Жарайды. Достар, фифадан видео күтетіндер бар ма? Сәл аз тұрасың ба? Заттарды бөліп аламыз ғой, по-любому. Сундукқа саламыз қазір. Не істей бер сен оны? Қаза бер. Басылмай. Ей! Ары жүрсейші, А мына. чё, анаң ташақ кішкентай. Сен ұйықтағанда тұрып тосып. Бля. Е, тоқта, анан қоймай тұра тұр, мен айтамын біз қаяққа қоятынымды. Мен мына жаққа қою керек. Осы жерге қой. Ей! Ана жерге қой. Қазір. Мә, Не, ана ташақ бас жас факел жасап тастапсың ғой. А? Факел жасап тастапсың ғой. Әдемі ташақ. Е, орындық керек қой. Е, Қолым. ар жаққа қойдым, күте тұрмын. В общем, достар, бағана, в общем, 260 просмотр, рахмет. Бұндай болады деп ойламаған вообще мен. Мына жақта не жоқ қой? Ебана. Ебана дейді на. А чё на? Пидор, то есть. Мә, саған не беремін? Әке маған. Бер беремін саған. Бер тапыл маған. Бля, өзің алған ғой. Мә. Мен ұмыттым. Бля. Ай, тап. Е, мына жаққа сал алған заттардың бәрін. Пеза. Ой, мынау не бәле? Так, Жердің ішіне кіріп кетті. Қане, так, шықса. Мынау ма еді? О, Жерлерді маған бересің ғой. Жерден жер шықты. Давай, қаз. Екі алдым. Е, қаз. Мен қазып салайын. Қаз. Жерді берші. Ма берші десем неге? Өзі де бойлақ. Мына жаққа тағы да бір жерге. Е, Ей! Байқаусызда, шын айтамын. Ей, қашшы, нормально қаз жақты. Нормально. Дум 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 дум. Өлең шығып жатыр маған. Да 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 да. Ду ду ду. Жерді берші. Да да Бар да. ма негізі? Жоқ. О, ағаш. Сен қазасың. Кішкене дамып болса. Мынаны сындырып. Сәл дамыған бар енді. Чуть-чуть ақ дамыдық. Ары қарай дамымадық десек болады. Железный. Ал до конца сындырайық. Ал мен не істеймін? Тоңдырып тастаған өткен күнім, қурап суық болып шақырамын бүгін. Ал дейді. Килка. Килка, да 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 да. Жасадым, шықтым. Е? Өліп жатырмын. Так, достар, мына жақта біздің чуть-чуть болсын дамып жатырық. Так, мынаны да сақ қоямыз. Тез тез бұл шиш жез жасашы. Всё. Бүгінгі Саған видео топор 7 жасалады, минут саған. болады, достар, 1 минут. Топор жасадым, мә. Лақтырамын, ұстап ал. Лақтыр. Ана жерге кетіп қалса, е болады. Қайда? Қайттан сен алып алдың. Ой, мен ала бердім ғой. Қайттан сен алып алдың. Қайта кетті. А, мына өспейді екен. Өсірейін ба? Жинап аласың ба, өсірейін ба? Мына ортасында тазалап. О, бля. Yok, чуть-чуть дамытып қойшы. Әрине, дамыған жеңіс бар. Осындай жақсы. Так, достар, мына жақта сіздерді Роналдоның челесе өтетін видеосын шығарамын. Мынаны қара. Өсіремін. Ай, красава. Топормен не істеп алып сен? Мен мына жақта қаза беремін. Не бар? Үстіне тұруға болмайтынын түсіну керек еді. Опытым кетіп қалды. А, жоқ, кетпеді. Железо. Сол, бля. Так. Е, топормен қаза. Не істесің ана? Железомен ба? Железомен емес. О, тағы шықты. Не ол? Екеуі бар менде. Өсіп кетті ма ағаш или тағы шықты деген? Тағы малыш шықты. Керек еместерін лақтыра салу керек еді, блок керек емес. Менде ағаш бар. Мына бізге керек емес қой, қаптен. Мынаны не істейміз? Диоритті. Білмеймін. Керек емес, лақтыра саламыз. Кезінде бір блоктан не істеп едік біз? Не жасап едік қой? Музей сияқты. Блоктан әрқайсысын оқып. Көмір, алтын, білмеймін. Ойланған. Алмас. Мына жаққа үй соғайын ба? Так. Не, мен үй соғамын, короче. Сен сындыра бер, мен саған килка беремін. Мә. Пока что сонымен ғана. Уху-ху, қаяқта? Бердім ғой саған. Мына керек емес. Алмаз! Алмаз! Алмаз шықты! Алмаз шықты! Дейміз, аламыз да, Уға. Мына жаққа сақтаймыз. Вау! Кипиш. Міне, мынау, мынау, мынау керек емес, мынау. Не? Ой, тосып алдым. Мынаны тастап жіберген ғой, байқаса. Тосып алдым. Ауадан. Настоящий герой сондайлар болады. Күтсең. О, алтын. Алмаз бар, иә, бізде? Е, алтынды қазам аласың. Так, достар, бүгін мынау алтын тауған соң чотам бар. Чотам бар, чотам. Короче, бастаймыз. Уха, уха. Дәу қылайын ба или? Так. О, алмаз. Алмаз ба? Алмаз. Там бір стак болса. Топорларды. Хей, достар, сіздермен болған мен, Сұлтан Қазақ, және сау болыңыздар, достар.